Сәлем, сәлем, достар, қалайсыздар? Сізбен бірге мен, Эмма Тока. Бүгін менде жаңа видео шығады, яғни бұл біздің патшалықтың соңғы сериясы, үшінші бөлім. Достар, мына сіздерге лайк басып кетіңіздер, ал мен сонда да көп видеолар шығаратын боламын. Ал киномызды бастайық. Ха-ха, маған ұрысқанның көкесін көрсетейін. Мә саған, у қосып беремін. Мына жаққа тықсаң болады енді. Жарайды, мынаған тыға салайын. Ештеңе етпес. Ана жаққа қойып қояйын бәрібір де. Ха. Джессика, Джессика. Ау, ау, не болды? Мынаны қойып берші ана жерге. Жарайды. Не деп еді ол? Лияға берді де. Лия ханым, мынаны сізге Айгүл апай беріп жіберді. Жарайды, рахмет. Мынау не ғой? Ей, татыршы қыз. Ей, тоқта, тоқта, мынау татыршы, маған берші. Мынау берсейші. Бер дедік қой. Мынау у ғой, у қосқан ғой. Сен оны қаяқтан біліп тұрсың? Иісі де біртүрлі, түсі де біртүрлі ғой. Енді ақша болатын түсі сондай болады. Жоқ, жоқ, мынау түсі жасыл болып кетті. Еще иісі де біртүрлі. Мынау у ғой? Қаяқтағы у? Жоқ, мен емес бұны берген. Оны маған Айгүл беріп жіберді. Шақыршы бар Айгүл, тез. Шақыр бар Айгүлді тез. Сен ба менің қызымның шайына у қосып берген? Иә, мен мынау. Не істейсіз? Не қосып бересің? Ол өліп қалса не істейсің? Сен жауап бересің ба? Иә. Не үшін істедің? Айт тез. Себебі ол маған ұрса береді. Ұрсса не бопты? Сен қыз аузыңды жауып, аузыңа ие болып жүр бар. Сен жұмыстан қуыласың, болды. Бар, бар, тез кет. Бар, құры жоғал, енді келме. Өтінемін, мені кіргізіңіздерші, мен олай істемеймін. Жоқ, жоқ, менің барар жерім жоқ. Жоқ, бар, құры. Қаяқта барсаң, онда бар. Өле қалмадың ғой одан да. Болды, мынаны латып тастаңдар. Мынаны ішуші болмаңдар, ешқайсысың. Ішсеңдер өздерің жауап бересіңдер қара бастарыңмен. Түсіндіңдер ма? Иә, мен оған қарсы болдым. Кішкентайлар әсіресе ішіп қойып жүрмеңдер. Ту бір жақсы отқан едік, қуып жіберді ғой соншама. Достар, сонымен бұның біздің патшалықтың соңғы сериясы аяқталды. Сау болыңыздар, мына қақпас әлі жылап тұр ғой. Кетсейші бар, кетсейші бар, құрысай. Сен машинаң кетсеңші бар, құры. Келме вообще.